Bizge bilmey aynayım kadarım kalcasına salla vermey gözünü arjası dedim ay. Cın tutup atırmın, koydum gönlünü tutup atırmın canım. Бұл жүннен әр түрлі нәрсе жасаймыз. Текемет басамыз, кигіз басамыз. Кигіз деген бір бөлек, текемет деген бір бөлек болады. Сосын кигізді қойдың мынандай жүнін қырқып аламыз. Сөйтіп оны жуып, тазалап, сабаумен сабап, шиге саламыз. Шиді талдырып алып, мынандай шығарып бетіне түр саламыз, ою саламыз мынандай. Мынандай ойудың сыртын әжелерің ойып көреді. Сендер сияқты немере қыздар түрді салып, мынандай қылып әдемілеп саламыз оюын. Сосын ойын сап болғасын тағы да оны суға салып әдемілеп, шиді бейтіп, бетін жауып, талдырып аламыз. Содан кейін бар текеметке тағы да көмек керек. Аяқпен басамыз, білекпен білектейміз. Сөйтіп текемет болады. Иә, ол ойды мен жасағам, оны түс кигіз дейді. Онда қойдың жүнінен жасалады жаным. Төбесіндегісін басқұр дейді. Ананы желбау дейді, соның бәрі қойдың жүнінен жасалған заттар. Маған да үйретіңіз. Иә, айналайын үйретем, мынаны шетінен түтіп, үйрене бер, әжем үйретеді бәрін. Қызым, әжеңді ұйып тыңдап отырғаныңа қарағанда қызықты әңгіме айтып отырған сияқтысыңдар ғой. Анашым, сіз киіз басуды білесіздер. Әрине қызым, маған киіз басуды әжең үйреткен. Маған да әжем үйретіп жатыр. Жарайсың қызым, үйренгенің өзіңе жақсы. Әже, анашым бізге балабақшада киіз басуды үйреткен болады. Сізге де үйреп көрсетейін ба? Биле жаным, өнеріңді көрсет. Өнерің өрбөлсін жаным. Ona rahmet canım, önörün örgülüsün, talağın talday olsun. Апа, балабақшадан бастап салт дәстүрімізді жаңғыртып, киіз басу биін үйретіп жатыр екен. Қандай керемет. Осы бүлдіршіндеріміздің қолында емес пе біздің болашағымыз? Құрбыларыңмен қандай тамаша биледің жаным. Апа, олай болатын болса шаршаған шығасыздар. Дастарханға жайғасыңыздар. Мақұл айналайын, қолымызды жуайық. Қызым екеуміз тамақ ішіп алайық, сосын ойуды жалғастырып, мен ою сап берем, сен ішін толтырасын. Сөйтіп бүгін екеуміз текемет басамыз. Апа, мен бүгін сіздерге қазақтың ұлттық тағамы бал қуырдақ жасадым. Анашым, бал қуырдақ деген тағамды қалай жасайды? Жаным, бал қуырдақ деген қазақтың ұлттық тағамы. Басқа қуырдақтан ерекшелігі, басқа қуырдақтарды майға қуыратын болсақ, бал қуырдақты піскен сүттің бетіндегі қаймағын алып, қаймағына қуыратын болған. Жас малдың етінен даярлайды. Тіске өте жұмсақ, үлкен адамдарға жұмсақ дәмді болғандықтан бал қуырдақ деп атаған. Әже, дәстүр деген қажет пе? Иә айналайын, салт дәстүр деген қажет бізге. Біз ата-бабадан келе жатқан қазақтың салт дәстүрі байғалықпыз. Апа, онда ас қайырып жіберіңіз. Иә, Алла жастарыма бақ берсін. Мына салт дәстүрді естеріне мақтап ұстасын. Осылар болашақ ұрпақтар аман болсын.